Сәлем достар, осы видеода біз сіздермен ұбт-да кездесетін қалалар және де оның лақап аттарын талдап көрейік. Ең алдымен бізде Испиджаб қаласы. Бұл қаланы ерте заманда Қытайдың саяхатшысы Сюаньцзянь Ақ өзенінің бойындағы қала деп атаған екен. Ал әйгілі түркі ғұламасы Махмуд Қашқари өз жазбаларында бұл қаланы Сайрам деп атайды. Қазіргі таңда біз сіздермен бұл қаланы Сайрам деп әлі күнге дейін атап келе жатырмыз. Бұл қала Ұлы Жібек жолының бойындағы өте маңызды қалалардың бірі болды. Және де қызықты факт, Испиджаб, яғни Сайрамда Қожа Ахмет Яссауи дүниеге келген екен. Келесі қаламыз Тараз қаласы. Ерте деректерде бұл қала Талас деген атаумен де кездеседі. Түркі қағаны Іштеми дәп осы қалада Византияның елшілерін қабылдаған екен. Ал Түргеш қағанатының билеушісі Сұлу ел астанасын Суяб қаласынан Тараз қаласына ауыстырады. Бұл қала Жібек жолы бойындағы маңызды сауда-саттық орталығы болғандықтан Көпестер қаласы деген атаумен де кездесті. Және де келесі қаламыз Баласағұн. Шығыс Қарахан мемлекетінің астанасы болған екен. Ал Моңғол шапқыншылығы кезінде Шыңғыс ханның әскерлеріне қарсылық көрсетпегендіктен бұл қаланы Қайырымды қала деп атап кеткен екен. Бірақ Әл-Фарабидің Қайырымды қала тұрғындарының көзқарастары деген шығармадағы қаламен шатастырмаймыз. Егер де саған бұл видео қызықты әрі пайдалы болса, онда менің парақшама тіркеліп кет, комментарий жаз, лайк басып кет.